Мен, Клара Төленбаева, еліміздің өткенін екшеп, 24 жылда қол жеткізген жетістіктерін баяндап беруге әзірмін. 26 қараша сағат 14.00-ден бастап Ұлттық музейдің «Тәуелсіз Қазақстан» залында көріскенше, ағайын! Ұлттық музейдің заманауи өнер залынан әсер алып қайтыңыздар. 26 қарашада сағат 14.00-ден бастап мен, Маржан Арапбаева, сіздерге экскурсия өткізетін боламын. Мен сіздерді асыға күтемін. Ежелгі және орта ғасырдағы адамзаттың өмірі, салт дәстүрі, мәдениеті – тарихтың ең қызықты кезеңі. Сол дәуірдегі көне жәдігерлер – бүгінгі еліміздің асыл мұрасы. Көненің көзіндей сақталған 500 экспонатты көріп, көңіліңізге қажетті мағлұматты тоқып, көне дәуірге, орта ғасырға саяхат жасаймын десеңіз, Ұлттық мұражайға келіңіз. 26 қараша 14.00-ден бастап ежелгі және орта ғасырлар тарихы залында күтетін боламын. Экскурсияны мен, Қалқаман Сарин, жүргіземін. Тарихы терең Шығыс, Дешті Қыпшақ, Жетісу және Түркістан жеріндегі мемлекеттердің қалыптасуы, дамуы, Ұлы Жібек жолы бойындағы көне шаһарлар, азаттық үшін күрескен батырлар мәңгілік ұлт жадында. Тарихқа айналған өткен күндерге сапар шеккіңіз келсе, 26 қарашада Ұлттық музейге сағат 14.00-де келіңіздер. Тарих залын бірге аралайық.